Мемлекеттік Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің аяулы ұстаздары, сіздерді бүгінгі кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Және дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық, және жұмыстарыңызға мол табыс тілеймін. Құрметті Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің ардақты да аяулы ұстаздары жоқ мектеп қауымы, сіздерді бүгінгі төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, бірлік, бақыт тілеймін. Жұмыстарыңыз табысты болғай. Бұл жылы басқа жылдарға қарағанда ерекше болса да, осы жылда үлкен жетістіктерге, табыстарға, қызықты сәттерге толы болады деп сенемін. Сіздерге айтар алғысым шексіз. Мен сіздерді өте қатты сағындым. Биыл кездесе алмай қалдық, келесі жылы кездесеміз деп ойлаймын. Тағы да мерекелеріңіз құтты болсын. Үнемі күліп, жадырап, қызықты сәттердің құлагері болып жүре беріңіздер. Сәлемнен сіздерді өте қатты жақсы көретін оқушыларымыз қарайлы. Қайырлы күн, құрметті Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев мектебінің мұғалімдер ұжымы. Сіздерді барша 12-ші F сынып атынан келіп жеткен мұғалімдер күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Мектеп қабырғасында өткізген 6 жыл ішінде тек қана сапалы білім ғана беріп қоймай, адами құндылықтарды сіңіріп, тұлға ретінде қалыптастыруға үлкен ықпал еттіңіздер. Үлкен өмірге қажетті барша дағдыларды аталмыш Назарбаев зияткерлік мектебінен алдық десем артық айтқаным емес. Отбасыларыңызға амандық, өздеріңізге қажымас қайрат тілеймін. Тағы да мейрамдарыңызбен. Құрметті ұстаздарым, сіздерді бүгінгі төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Осы орайда менің сіздерге айтар алғысым бар. Алғаш біз мектепке ақылы тым аз нәресте болып келген кезімізде және шалыс басқан кезімізде сіздер біздің бетімізден қақпай, керісінше біздің қолымыздан барлығы келетініне сеніп, бізді демеп, қолдау көрсеткендеріңізге шын жүректен алғысымды білдіремін. Және соның арқасында біз бүгінгі таңда кез келген қиындыққа төзе білетін, күш жігері мол, мотивациясы жеткілікті және әлемді өзгертер үлкен азамат пен азаматша етіп тәрбиелетіңіздер. Сіздерге сол үшін алғысым шексіз. Дүниедегі ең сауапты істердің бірі шәкірт тәрбиелеу болса, жыл бойындағы ең керемет күн ұстаздар күні. Аяулы ұстаздарды төл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге әрбір бастамада қолағайтылығыңыз бен сапалы нәтижеге қол жеткізуіңізді тілеймін. Ұстазым ұстамын тәрбиелеп жатқан шәкірттеріңіздің болашақта отан сүйіп елім дейтін, еш уақытта ерінбейтін, көздерінде жалын бар, ойларында дарын бар Қазақстанның адами интеллектуалды капиталы болуына тілектеспін. Және де бір әрбіреткен мұғалімге 40 жыл бойы сәлем беру міндет болса, 6 жыл бойы тәрбие мен білімді қатар берген ұстаздарға өмір бойы құрметтеп алғыс айту артық етпес. Тағы да мерекелеріңізбен. Дорогие учителя, хотелось бы поздравить вас с этим замечательным праздником, с Днем Учителя, и выразить вам свою благодарность за все эти годы, которые вы подарили, за все знания, которые вы сложили. За бесценные знания и труд, которые сформировали в каждом из нас какую-то личность. Не переставайте дарить свой свет всем людям, которые стремятся к знаниям. Благодаря вам вырастают такие умы, такие люди, которые меняют мир. Поэтому знайте, что это все не ушло зря, и все ваши старания всегда откладываются в нас. Берегите себя, потому что вы необыкновенные люди, каждый из вас, который встречался. Здесь и сейчас, проживая студенческую жизнь, я осознаю, что тот багаж знаний, который я приобрела в школе, очень мне пригодился. В дальнейшем пригодится. Так что продолжайте это делать всегда и с большой любовью. Dear teachers, thank you very much. I would like to express my gratitude to all of you for your work, for your support.